Қайырлы күн, білім алушы. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Қадыр Мырзалидің өмірі мен шығармашылығы. Сабағымыздың мақсаты қазақ ақыны Қадыр Мырзалидің өмірі мен шығармашылығы туралы жалпы түсінік беру, ақындық шеберлігін танытып, шығармалары арқылы рухани имандылыққа, адалдыққа тәрбиелеу. Жалпы ақынның өмірбаянына келетін болсақ, Қадыр Мырзали 1935 жылы Батыс Қазақстан облысының Жымпит ауданында дүниеге келген. Еңбек жолын Балдырған журналынан бастап, ұзақ жылдар Жұлдыз журналында, Жазушы баспасында, Жазушылар одағында жұмыс істеген. Тұңғыш өлеңі 1954 жылы жарияланып, 40-тан астам жыр кітаптарын жариялаған. Жалпы ақын қазақ поэзиясында балалар ақыны ретінде танылады. Жаңғалақтар, Кішкене Қожа Насырлар атты кітаптарында балаларға лайық іс-әрекеттер тақпырлықпен бейнеленеді. Сонымен қатар, соғыстан кейінгі бірер жылда ғана ес жия бастаған жас ұрпақтың өмір жолы жеңіл болған жоқ. Қадыр жырларынан сол заманның тіршілік тынысын айқын көреміз. Ел мен жерге деген сүйіспеншілік Қадыр поэзиясының жетекші пернесі. Ол қашан да оқырманмен қалтқысыз сырласады. Туған даласы туралы көп толғанып, көп жазады. Сайын даласы сырға да, жырға да бай. Оның тұңғыш туындысы 1954 жылы Республикалық пионер балалар журналында жарияланған. Содан бергі уақыт ішінде оның 70-тен астам поэзиялық, прозалық, сондай-ақ әдеби сын кітаптары жарық көрді. Өлеңдері мектеп оқулықтарына енді. Ал әнге арнап жазылған өлеңдерінің саны 200-ден астам, олардың көбі халыққа кең тарады, Күндер Ай атты жеке кітап болып басылып шыққан. Талантты ақын қаламынан халық фольклорының атақты күлдіргі кейіпкері Алдар Көсе жайлы Сақал саудасы, Қасқыр қақпан атты өткір сатиралы комедия мен Махамбеттің ең соңғы азапты күндеріне арналған Жаралы жолбарысы атты және Әмір темір кесек драмалық шығармаларда жарық көрген. Көктем атты ең тұңғыш өлеңдер жинағы 1954 жылы жарық көрді. Қадыр Мырзалы көркем аударма саласында да жемісті еңбектері өте көп. Әлемдік әдебиет ғұламаларының талайының шығармаларын қазақ тіліне аудара бастаған. Ал өзінің біраз топтамалары мен таңдаулы өлеңдері ағылшын, француз, неміс, поляк, болгар, фин тілдерінде аударылған. Орыс тілінде «Бестоница», «Белая юрта» деген өлеңдері аударылған. Ал өзбек тілінде «Күміс қоңырау», қырғыз тілінде «Алақан», әзербайжан тілінде «Бұлбұл бағы» атты шығармалары қазақ тіліне аудара бастады. Сондай ақ дарынды ақынның 10-нан аса кітабы бұрынғы КСРО халықтарының көптеген тілдерінде жарияланып, Ташкент, Баку, Бішкек, Алматы, Мәскеу қалаларында басылып шыға бастады. Жалпы марапаттарына келетін болсақ, ақын «Ой арманы» жинағы үшін Қазақстан Ленин комсомолының сыйлығын алған 66 жылы «Жүрейік жүр» кітабы үшін Қазақ КСРО мемлекеттік сыйлығын алды. Әлемдік поэзияға қосқан аса зор еңбек үшін Моңғолияның халықаралық сыйлығының иегері, Қазақстанның халық жазушысы атағын алып 95 жылы «Тәуелсіз Тарлан» сыйлығын алған, 2001 жылы «Достық ордені» «Парасат» орденінің иегері. Ал енді үй тапсырмасына келетін болсақ, бірінші тапсырма ақынның қазақтарды шетелдік қонақтарға таныстыру атты өлеңін оқып талдау жұмысын жүргіземіз. Екінші тапсырма Қадыр шығармаларын тақырыптық ерекшеліктеріне қарай топтастырамыз. Үшінші тапсырма поэзия ақын сыры ақын сыйы деген тақырыпта эссе жазамыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыз.